Сәлем лидерім, сенімен бірге саламатты ағайын, және де бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз шығым есептері. Бұл аталмыш тақырыбымыз бізде химиялық есептерде өте жиі кездеседі, және де осы есептерді шығара алатын оқушылар ғана опытыдан өте жоғары балларды қанжығасына байлап кетеді. Сол себепті менімен бірге зейінді салып сабақты тыңда. Сонымен мен осы тақырыпты қарапайым ас мәзірі арқылы сендерге түсіндіріп көруге тырысайын. Яғни қарапайым тілмен бізде суретте көрсетілген бұл бізде құймақ, яғни орысша айтқанда блинчик, және де осы блинчик жасауда маған 2 стакан сүт, 3 жұмыртқа және де 1,5 қап ұн қажет екен. Сонда назарларыңыз көрсетілген. Сонда осы 2 стакан сүт, 3 жұмыртқа және де 1,5 қап ұнды өзара араластыратын болсақ, нәтижесінде біз 14 құймақ, яғни 14 блинчикті алады екенбіз. Яғни бұл менде жоспар бойынша. Сонда бізде химияда жалпылама теориялық және де практикалық деген осы екі ұғым кездеседі. Сонда, мысалы, теориялық деп отырғанымыз қандай? Ол менің жоспарым бойынша, яғни 2 стакан сүт, 3 жұмыртқа, 1,5 қапты ұн қосатын болсам, менде шамамен 14 құймақ шығу керек. Мен оны қай жерден көрдім? Мәселен, ютубтан көру мүмкін, бәлкім мен анашым жалпы пісіргеннен кейін мен мұқият түрде бақылау мүмкін. Жалпыма немесе осы пропорциялар ескере отыра менде шамамен 14 шақты құймақ жасай аламын деген ол теориялық, яғни жоспар бойынша. Ал шын мәнінде ол бізде практикалық болып табылады. Мысалы, мен осы 2 стакан сүт, 3 жұмыртқа, 1,5 қап ұнды пайдалана отыра менде нәтижесінде 9 құймақ шығатын болса. Осы затты біз практика жүзінде, яғни шын мәнде мен осыншама құймақты алдым деген сөз болады екен. Осыдан бөлек мен тағы да шығым және де шығым деген терминмен таныстыратын болсам. Сонда біз көзге елестетейік, менде 2 стакан суды араластырып, яғни мысалы 1 стакан менде 50 грамм су болсын, мына жерде менде 50 грамм су болсын. Сонда мен 2 стаканды араластырған кезде менде 100 грамм су ерітіндісі пайда болды. Яғни ол менде толыққанды 100% стаканның ішінде. Ал енді, мысалы, біз осындай тағы да 2 стаканды өзара қосқаннан кейін, нәтижесінде мен кішігірім суларды төгіп алсам. Мысалы, мен 50-50, мына жерде менде 10%, шамамен 10 грамм суды төгіп алдым, ал стаканда менде шамамен 90 грамм болатын болса. Сонда бұл жердегі 10 грамм деп отырғанымыз бізде шығын болып табылады екен, N деген әріппен аяқталады. Сонда шығын ол бізде ұтылған мәнді айтады екенбіз. Мысалы, біз айтамыз ғой, мен осы айда киімдерге қатты шығындалып кеттім ше деп. Шығындалып, яғни сен ол затты қайтара алмайсың, ол сенде кетіп қалды, ол сенің ұтылған мәнің болып табылады екен. Сонда бұл жердегі мән, шығын бізде 10% болып табылады. Ал бізде шығын дейтін болса, яғни M деген әріп, демек ол бізде пайда көргенің, сенде шықты, сенде түзілді. Менде шамамен мысалы мынау стаканда 90 грамм болатын болса, ол менде 90% бұл стаканда менде су әлі де болсын бар дегенді білдіреді екен. Сонда біз осы екі терминді шатастырып алмауымыз қажет. Сонда назарымызды жаңағыдай құймақтарға назар аударатын болсақ, бізде 14 құймақ деп отырғанымыз теориялық. Сонда егер де мен 9 құймақты алатын болсам, демек ол менде шығын болып табылады екен, M деген әріппен. Ал шығын нешеге тең дейтін болсақ, біз 14-тен 9 азайтамыз, демек менде 5 құймақ шамамен ол менде шығын болып табылады екен. Мен оны жоғалтып алдым. Бәлкім жаңағыдай құймағым қарайып кетті, немесе ұн төгіп алдым, немесе жұмыртқа дұрыс араласпай қалды деген секілді неше түрлі фактор болуы мүмкін. Бірақ шығын оны біз фактор ретінде ғана қалыптастыра аламыз. Сонда біз осы химиямен байланыстыратын болсақ, бізде реакцияның шығымы деп отырғанымыз не? Бұл химиялық реакция нәтижесінде алынған нақты өнім мөлшерінің теориялық өнім мөлшеріне пайызбен қатынасы, яғни біз есеп бойынша алынуы тиіс мәнді айтады екенбіз. Сонда бізде формула сәйкес бізде N, ол бізде мынандай N құйрықшасымен жазылады оқушылар. Бізде масса практиканы бөлеткеніміз масса теорияға, нәтижесінде көбейтеміз 100%-ға. Бізде шығым ол үлеспен және де пайызбен өрнектеледі екен. Сонда бізде үлес деп отырғанымыз қарапайым мән, яғни цифралар, ал пайыз енді ол жерде бізде пайыз, проценттер тұратын болса. Сонда кей жағдайларда бізде үлеспен шығарған ыңғайлырақ болады оқушылар. Неге себепті? Себебі қараңыздар. Біз мысалы 100% дегенді мен қысқартып тек қана 1 деген мәнмен аламын. 1 деген цифра. Яғни бұл бізде натурал сан. Натурал сан деген 1, 2, 3, 4 деген секілді. Сонда егерде менде мысалы 80% болатын болса, мен оны 0,8 деп алады екем. Сонда мен 0,8 деген қайдан алдым? Жалпыма осы 80%-ды мен пайыз деген ұғымнан құтылу үшін 100%-ға бөлемін. Нәтижесінде сонда менде пайыздар өзара қысқарып, 80 мен 100-ді өзара бөлетін болса, менде 0,8 шығады екен. Вот осыдан шығады. Сонда біз пайыз деген ұғымсыз жай ғана осылай жазып кете берсек болады. Келесі үлгіде мысалы менде 15% болсын. Демек 15% мен алдына жай ғана 0 деген мәнді қоям, сонда ол менде 0,15 бола салады екен. Келесі мысалы менде 7% болсын. Егерде бұл менде мысалы 70% болғанда, менде 0,7 болатын еді.
Бірақ бұл тек қана 7%. Тек қана бір ғана цифрадан тұрады, демек 2 нөл алдына қоямыз. 0,07 болады екен. Сонда біз 7%-ы егерде мен 100-ге 100%-ға бөлетін болсам, нәтижесінде менде осы 0,07 шығатын еді дегенді білдіреді. Ал егерде мысалы менде 88% болатын болса, бұл деп отырғанымыз 2 таңбалы мән, демек алдына бір ғана 0 қоямыз, 0,88 есе аламыз. Демек, өтірді тек қана 0-ге ғана акцент қоямыз. Келесі мысалы менде 8,8% дейтін болса, демек ол менде болады екен 2 0-ді қоямыз, және де қалған мәндерді жазып жасаламыз. 0,88 деген мән. Осы нәрсені ғана бізге білсек жеткілікті. Яғни біз екі өлшемді де пайдаланамыз. Біз пайызды да есептесек болады, немесе осы күйінде де шығарсақ болады екен. ОБТ-да екі түрлі форматты да сұрай береді. Ендеше біз шығым есептерін шығармас бұрын біз маңызды ережелерге тоқталатын болсақ, бізде шығым тек өнімге қатысты. Сонда біз химияда еске түсірейік. Бізде реагент деген ұғым бар. Реагент. Және де өнім деген ұғым бар. Сонда біз мысалы химиялық реакцияны жазатын болсақ, теңдіктің сол жағы, мынау мысалы ортасында бізде теңдік тұр, сол жағы реагенттер деп аталады. Яғни қосатын заттарды айтады екенбіз, ал өнім бізде түзілген бөліктер. Сонда біздегі шығым тек қана осы өнімге ғана қатысты. Біз реагенттерге мүлдем оны араластырмаймыз, оны мүлдем қатысы болмайды. Одан кейін теорияның мәндері әрқашан практикалық мәндерден көп болады. Мысалы біз бағана 9 құймақ деп отырғанымыз, демек ол бізде практикалық, нәтижеге кетейік. Ол мысалы бізде практикалық нәтижесінде мен 9 құймақ алдым. Ал теориялық мәнде ол неше еді? Ол менде 14 құймақ болған еді. Демек бұл бізде байқасаңыздар, бізде теориялық мән әрқашанда үлкен болады. Осы нәрсені есте сақтаған жөн. Одан бөлек теорияның үлесі әрқашан 100%-ға тең болады. Мысалы мен sana 14% деп отырғаным, максимум ол менде 100% осыншама шығуы мүмкін. Одан артық мен одан істей алмаймын. 100% осы. Ал практикалық массам ол әртүрлі болады. Ол 7% болсын, 80% болсын, яғни 100%-дан кіші. Одан кейін есептің шартында өнімге қатысты мән берілсе, ол әрқашан практикалық шығымға қатысты болады. Яғни мен оны қазір есепте шығару барысында сендерге толығырақ көрсететін боламын. Одан кейін реакция теңдеуіне қатысты мәндер әрқашан теориялық шығым мәнімен шығарсақ болады екен. Сонымен бізде бірінші тип есептеріне назар аударатын болсақ, бізде жалпы 3 типі бар шығымның. Сонымен бізде бірінші есебімізде айтады. 107 грамм аммоний хлоридін қыздырғанда 33-те 6 литр қалыпты жағдайда аммиак бөлінді. Өнімнің көлемдік шығымы қандай дейді. Сонда біз реакциямызды жазайық. Бізде аммоний хлориді делген, демек NH4 нәтижеде хлор деймін. Демек қыздыру деп отырғанымыз нәтижеде теңдіктің белгісі біз Т деп қояды екенбіз, яғни қыздырады екенбіз. Температураның белгісін осылай көрсетеміз. Бұдан бізде түсіледі аммиак NH3, одан бөлек бізде H хлор заты түсіледі екен. Сонда біз реакциямызды жаздық. Бізде компоненттердің барлығы өзара теңесіп тұр. Енді 107 грамм деп отырғанымыз аммоний хлоридінің массасы. Демек нәтиже жазамын 107 грамм деп. Былайсыз қоя салайыншы адаспас үшін. Астыңғы бөлікке, демек осы заттың біздегі мр 53-те 5 грамм бөлінген моль. Біз анықтама жазып алдық. Енді келесі менен сұрап тұр, 33-те 6 литр аммиак бөлінді. Демек, мен бұл жерге берілгеніне жазбаймын. Неге? Себебі менде өнімнің көлемдік шығымын сұрап тұр. Менде өнімнің затын әлі де сұрап жатса, демек біз мына жердегі тұрған көлеміміз, демек ол бізде практикалық деп ұғым ретінде қарастырамыз. Мынау мысалы бізде практикалық. Практик қойын. Демек, ережеге сәйкес бізде есептің шартында өнімге қатысты мән берілсе, ол бізде әрқашан практикалық шығымға тең болады екен. Сонда менде осыншама мән алынды, ал іс жүзінде, яғни теориялық біз есеп тұрғыдан шығарамыз. Демек, бұл затымыз бізде белгісіз, мен оны x деп сызып аламын. Астына менде енді литр болғаннан кейін, демек қалыпты жағдайды қолданамын. 22-де 4 литр бөлінген моль. Енді осыған сәйкес біз пропорциямызды құратын болсақ, сонда біз x тең дейміз. Мына жерде пропорцияны құру үшін демек біз үстіңгі мәнмен, яғни 107-ні бөлемін 22-де 4-ке, және де 10 бөліккем 53-те 5-ке. Міне жазам. 107 көбейтеміз оны 22-де 4, оны біз бөлеміз 53-те 5-ке. Нәтижесінде менде тең болады екен 44-те 8 литр. Мінекей, бұл мен есебім менде аяқталған жоқ. Менде осыншама аммиактың көлемі шығу керек еді. Демек, мына жердегі тапқан мәніміз ол бізде не болады екен? Теориялық көлем болып табылады. Сонда, нәтиже жаза кетейін, менде 44-те 8 литр шықты. Ол әрине өнде теориялық масса үнемі 100% болады екен. Сонда бізде өнімнің шығымын есептейтін болсақ, яғни ол бізде пайызбен беріледі. Демек, осы жерде менде практикалық масса, нәтижеде көлем 33-те 6 литр. Нәтижеде біз пропорциямен y пайыз деп қоя салайық. Сонда біз пропорцияны орындайтын болсақ, y тең, бізде нәтижеде 33-те 6-ны көбейтемін 100-ге, және де оны бөлемін 44-те 8-ге. Нәтижесіне сонда менде шығады екен 75%. Мінекей, осылайша мен сонда өнімнің шығымын анықтадым. Менде осыншама аммиак көлемі
түзілді. Сонда еске сала кетейік, мына жерде сонда менде 100% деп отырғаным ол әрине теориялық масса болып табылады, яғни шығымға қатысты. Ал астыңғы бөлігі бізде практикалық. Осыны ұмытпасақ болды. Практикалық. Бізде жауабы. Енді келесі екінші тип есептеріне келетін болсақ. Бұл тип бізде айырмашылығы байқасаңыздар. Егер реакция өнімнің шығымы 79% болса деп тұр. Яғни есептің берілгенде пайыз беріледі, бірақ сіздерден сұрап тұр өнімнің массасы керісінше болып тұр положение. Сонда бізде онда 170 грамм 2 метил бутаннан алынатын 2 метил 1,3 бутаденнің массасы. Сонда біз реакцияны жазатын болсақ, 2 метил бутан дегенді біз жинақы түрде құрылымдық формула салатын болсақ, бұл бізде H12 деген формула болып табылады. Енді сонда осы заттан дейді бізде 2 метил 1,3 бутаденнің массасы. Яғни оның формуласы бізде мына жерде жазамын C5 деймін, және де H8. Мына жерде қосылған бізде қалған бөліктер бізде сутегі болып табылады екен. Теңестіреміз, маған неше сутек жетіспей жатыр. Сутек 12-ден мына жерде 8 азайтамыз, демек менде ол 4 деген мән, демек менде 4 сутек жетіспей жатса, сутектің алдына 2 деген коэффициент қоямын. Болды, менде өнімдер теңесті. Енді осы жерде мән беретін болсақ, менде 170 грамм делінген, яғни 2 метил бутан массасы, мына жерге жаза кетемін, 170 деймін, ал астыңғы бөлікте оның мр сәйкесінше 72-ге тең болады. Енді келесі менде 2 метил бутаденнің массасын анықтап аламын пропорция арқылы. Мендегі мр 68, мынаны x дейтін болсақ, сонда пропорцияны құрамыз, x тең. Менде мына жерде 68-ді көбейтен қарама-қарсы тұрған 170-ге, оны бөлем мен 72-ге. Нәтижесінде сонда менде шығады екен 106,5 грамм. Мінекей, бұл тапқан мән менде теориялық, себебі мен оны қағаз түрінде сендерге бүйтіп көрсетіп жатырмын. Примерно осыншама шығу керек деп. Ал шын мәнде оның шығымы 79% болса дейді. Сонда бұл жерден 106,5 грамм деп отырғанды мен жазады екенмін оны 100% деп. Теориялық масса бізде үнемі 100%-ға тең. Ал одан бөлек менде 79% шығу үшін демек қанша масса болу қажет. Мен аны y грамм деп жазып қоя салайын. Сонда пропорцияны орындаймыз. Y осыдан тең болады екен. Біз 106,5-ті 79-ға көбейтіп, оны 100-ге бөлетін болсақ, сәйкесінше жауабы шығады екен 126,8 грамм. Мінекей, осылайша біз демек өзіміздің берілген массамызды анықтап алдық. Енді келесі үшінші тип есептеріне назар аударатын болсақ, біз айтады, Қаратау тауларында фосфорит кендеріндегі кальций фосфатының массалық үлесі 57%, егер өнімнің шығымы 92% болса, 1 тонна фосфор алу үшін фосфорит кенінің қандай массасы қажет дейді. Яғни бізде килограмм бойынша жауапты анықтауымыз қажет. Сонда ең әуелі біз түсінуіміз керек, мына жерде бізде мысалы фосфорит кені деп отырғанымыз, мысалы бізде тау тастарды бет жырғаннан кейін осындай бір тас түзілді делік. Сонда осы фосфорит негізінен бізде кальций фосфаты деген заттардан құралады екен. Және де осы тастың біздегі 57% дәл осы кальций 3 PO4 деген затымыз алып тұр. Яқты PO4 2 еселенген емес, кальцийға 3 қояды екенбіз. Мінекей, бұл бізде кальций фосфатының формасы. Сонда бізде фосфорит кендерінде осыншама кальций фосфаты бар. Енді өнімнің шығымы 92% болса дейді, сонда есептің назар аударатын болсақ, бізде шығымда берілген және де өнімнің массасы да берілген 1 тонна фосфор деп. Сонда есептінде ерекшелігі осыда, сонда біз реагенттердің массасын анықтауымыз қажет болады. Сонда біз ең әуелі анықтайтын нәрсеміз, осы жерде бізде 1 тонна дегенді біз айналдырамыз килограммға, сонда ол менде 1000 килограмм болады. Сонда бұл жердегі 1000 килограмм деп отырғанымыз 1000 килограмм бұл бізде 92% бенен есептеген. Яғни бұл бізде шығым бар кезде менде 1 тонна фосфор алынды. Ал теориялық тұрғыдан ол менде неше фосфор шығу керек еді деген нәрсе қалыптастыру үшін, демек 92% дегенді мен практикалық деп жазып қоямын. Бұл бізде практикалық үлес болып табылады. Ал маған керегі 100%, яғни теориялық тұрғыдан ол менде неше шығуы керек еді. Мұнан аламды x килограмм деп жазып қоямын. Сонда пропорция салатын болсақ бізде x тең, бұл жерде біз 1000-ды көбейтеміз біз 100-ге, және де оны біз бөлеміз 92-ге. Нәтижесінде сонда бізде шығады екен 1087 килограмм. 1087 килограмм. Бұл сонда бірінші затымыз анықтап алған. Енді келесі пунктіне жазып қояйық. Екіншісі деп біз химиялық реакцияны жазуымыз қажет болды. Сонда біз кальций фосфатынан, кальций 3 PO4 2 еселенген дейміз. Осы заттан фосфорды алу үшін біз оған көміртекті қосамыз, яғни кокс дейміз оны. Одан кейін біз оған құм қосады екенбіз, яғни ол бізде силициум оксиді. Содан осы заттардан бізде фосфор алынады оқушылар. Одан бөлек бізде кальций силициум O3 деген затымыз алынады екен, және де СО зат алынады.
бұл бізде кас. Ендеше біз теңестіретін болсақ, ең әуелі біз металдардан бастаймыз. Яғни менде кальций. Кальцийдің саны мына жерде менде 3 деп тұр. Демек, кальций силициум оғышының алдына 3 деген коэффициент қоямын. Одан кейін менде кремний теңесті, кремнийдің саны менде 3, демек реагенттер жақта мен оксидке 3 қоямын. Одан кейін менде фосфорыма қараймын, демек жаңа кальций фосфоритіне менде 2 деп тұр, демек фосфордың алдына 2. Енді көміртектерін теңестіру үшін оттектердің санын санап шығамын. Мына жерде менде 9, ал мына жерде менде 4-ке 2-ні көбейтетін болсақ менде 8, ал менде оксидтер жалпылама 6 бар, 8-ге 6-ны қосамыз, нәтижесінде бізде шығады екен 14. Енді сонда бізде 14 оттегі шығу үшін, демек 14-тен 9 азайтамыз. Қалған бөлік демек менде 5 оттегі бар. 5 деген коэффициентті СО-ға қоямын, и көміртектің саны менде 5 болады екен. Мінекей толыққанды барлығын теңестірдік. Ендігі кезекте сонда мен фосфордың массасын білемін. Оны мен басқа бір мәнмен жазып қоямын. Мысалы, мына жерге фосфордың массасы шығады менде 1087 килограмм. Ал бұл жердегі оның мр 62-ке тең. Сәйкесінше кальций фосфатының мендегі мр 310. Ал мен осы жерде Y деймін да, осы Y-тің массасын табамын. Яғни кальций фосфатының мендегі массасы пропорция бойынша 310-ды мен 1087-ге көбейтіп 62-ке бөлетін болсам, менде 5435 килограмм шығады екен. Осыншама менде кальций фосфаты бар. Енді сонда бізде үшінші кезекте біз не істейміз? Жалпы мына үшінші пункт дейміз. Мына жерге жаза кетемін. Менде 5435 килограмм деп отырғанымыз ол 57% құрайды. Не себепті? Себебі менде осыншама кеннің құрамында 57% кальций фосфаты бар. Мына жерге жазып қойсақ, бұл бізде кальций 3 по 4-ке қатысты ақпарат. Екеселенген дейміз. Мына жерде сонда мен мына жерде табамын 100% деп, 100% деп отырғанымыз сонда фосфорит болып табылады. Себебі бізде есепте фосфорит кенінің қандай массасы қажет деп тұр. Фосфорит анықтауымыз керек. Фосфорит. Сонда осы жерде біз мұнаны Z деп алайын, Z килограммды анықтайтын болсақ, пропорцияға саламыз. 5435-ті біз 100-ге көбейтіп, 57-ге бөлетін болсақ, сәйкесінше 9535 килограмм шығады екен. Бұл бізде түрі жауабы болып табылады. Сонда біз толыққанды 3 тип есептерінде қарастыра өттік. Сонда қорытынды сөз ретінде айта кететін болсақ, бізде табыс құмырсқаның еңбегіндей кішкентай қадамдармен, бірақ тоқтаусыз. Мен де сенің еңбегіңе елеулі үлес қосатынына сенемін. Сенімен болған саламат ағайын. Келесі кездескенше амандықта, саулықта.